Kolundan özü tülüp ışısa samgap, Kırgatbay kanjı kandı kündü kandap, Dünyanın bir kızıgı kıran bürküt, Alıstan at derletip, tapsaqtandap. Kıran asa kırpiyaz, alğırgıs, tüz tağısın kolga yürütü, Oğay emes, onu battap, anga salu, asqan şıdamdılıkta, kajet etet. Astana mağında ata dәстүрimizdi jalgap oturgan otbası bar. Bul öner äkeden balaga miras bolup kelet. Aytadı go kazakta bürküt üyge berip silkense mıñ pale ketet dep. Kichkentay kezinde adamga öşügip balaga öşüktürüp bir tüsürüp üyretip aldın ba? Boldı bul. Adam otuz küç bulat. Kebiri bürküttün özün kara torgay dep atat. Oo papugay da kara dep atat kebiri. Endi o bärine nege bilmeysin dep aytamaysın kazaktın balasına. Bular köbinesi tumsuk pen eşteñ istemeydi bular. Etkene jeugene bular tumsugı. Көрүнөсөн бул жумуш дейтин аяк болду. Акмола облусу Сафиевка ауылында туратын күн туган әүлети көпке үлгү. Кысбегилер отбасы ата салтын жаңгыртып отур. Мен колумдагы бүркөт алгыр, 6 жаста. Мен осы кысбегиликке кичкентай кезинен бери кызыгып жүрмөн. Казыр кичкентай кезинен бастап акемдин касында жүрүп, акелерим атамдын касында жүрүп, өздөрү сүйтүп үйрөнүп жүргөн. Энди менде де акелерим аталарымдын жолун жалгастырып, осы кысбегиликти Үйрөнөбүз. Бир атадан тараган улдардын босагасынан бүркүт түзүлмөгөн. Өлкөндөрү аспандын арыстанын биялайга кондурса, 5 жасар Расул каршыга баптап жүр. Мен Серпеко Расул, мен 5 жаштамын. Мен папам агам сыяктуу өскөндө бүркүтчү болом. Аке мен агам атамдан үйрөнгөн. Мен атам сыяктуу бүркүтчү болгум келет. Кысбеги Серикбек балаларына асыл өнөрдүн кырсырын үйрөтүүдөн танбай. Kırandardı ağından bülük respublikalık turnirlerge dayındayıp, jetken jetistikleri de az emes. Kıldarım da var Erasıl, Erasıl eke öde hazır. Közlerin aşkından beri, jespilgenden beri, onlar da kısık kötürk bayatır. Erasıl balam hazır, jaksı. Master sportını aldı. Әлем чемпионатында 2-нче орын алды. Осы бел Шығыс Қазақстан, болтыр Шығыс Қазақстанда болды. Ұжар ауданды әлем чемпионатында өзім бірінші рет. Қазақ даласындағы ең үлкен бүркітті осы шаңырақта Ақбалақты әкеден қалған қазына санап, баптап отыр. Ол биыл 29 жасқа аяқ басады. Біз енді ойлайтынбыз, 29-ға келгеннен кейін құс несін жоғалта бастайтын жер деп құшқаны, құш қуатын алдын құшынан соғып сол, өзі ешқандай өзгеріс жоқ, құш қуатын жоғалтпайды екен, жақсы ұшып тұр қазір. Қиядағы қыранның тілін біліп, дала дәстүрін толық меңгерген адам ғана құс қондырып бүркіт баптаса керек. Құсбегілер биыл Астанада өтетін көшпенділер ойындарына әзірлік жасап жатыр.